6-7 дәріс ақпаратты қорғаудың криптографиялық әдістері және олардың әдістерін жүктеу. Ақпаратты қорғаудың криптографиялық әдістері бұл ақпаратты қауіпсіздік үшін күресте қуатты қару. Криптография ежелгі грек тілінен кредит он, көне грекше жазу, ақпараттың құпиялығы мен түпнұсқалығын қамтамасыз ету әдістері туралы ғылым. Криптография бұл деректерді қаскүнемге пайдасыз етуге бағытталған деректерді түрлендіру әдістерінің жиынтығы болып табылады. Бұндай өзгерістер ақпарат қауіпсіздігіне қатысты ең басты мәселені шешуге мүмкіндік береді. Ол мынандай мәселелер: құпиялықты қорғау және тұтастықты қорғау. Ақпараттық құпиялық мен бүтіндікті қорғау мәселелері өзара тығыз байланысты. Сондықтан олардың бірін шешу әдістері екіншісіне шешу үшін жиі қолданады. Ақпараттық криптографиялық түрлендіру әдістерін жіктеудің әртүрлі тәсілдері белгілі. Бастапқы ақпаратқа әсер ету түрлері бойынша ақпараттық криптографиялық түрлендіру әдістері төрт негізгі топқа бөлуге болады. Ол шифрлау, стенография, кодтау және сығу. Шифрлау процесі бастапқы ақпараттың қайтымды математикалық, логикалық, комбинаторлық және басқа да түрлендірулерін жүргізу болып табылады. Нәтижесінде шифрланған ақпарат әріптердің цифрлық және символдық және екілік кодтарды ретсіз жиынтығы болып табылады. Ақпаратты шифрлау үшін түрлендіру алгоритмі және кілт қолданылады. Әдетте белгілі бір шифрлау әдісі үшін алгоритм өзгеріссіз. Шифрлау алгоритмі үшін бастапқы деректер шифрлауға жататын ақпарат және шифрлау кілті болып табылады. Кілттер шифрлау алгоритмінің іске асыру кезінде қолданатын операндтардың шамасы мен алгоритмнің белгілі бір қадамдарында түрлендірудің таңдауын анықтайтын басқарушы ақпарат болады. Операнд дегеніміз бұл константа, айнымалы, функция, өрнек және операция жасалатын бағдарламалық тілінің басты объектісі болып табылады. Ақпаратты криптографиялық түрлендірудің басқа әдістеріне қарағанда, стенография әдістері сақталатын немесе берілетін ақпараттың мағынасы ғана емес, сондай-ақ жабық ақпаратты сақтау немесе беру фактісінің өзінде жасыруға мүмкіндік береді. Стенографияның барлық әдістерінің негізінде ашық файлдар арасында жабық ақпаратты бүркемелеу, яғни құпия деректерді жасырылу, бұл ретте шынайылық деректер жасалады, оларды осы деректерден ажырату мүмкін емес. Ақпараттық желілерде мультимедиалық файлдарды өңдеу стенография алдында шексіз мүмкіндіктер ашты. Графикалық және дыбыстық ақпарат сандық түрде ұсынылады. Мысалы, графикалық нысандарда суреттің ең аз элементі 1 байтпен кодталу мүмкін. Криптографиялық түрлендіру алгоритміне сәйкес бейненің белгілі бір байттарының кіші дәрежелерінде жасырын файлдың биттері орналастырылады. Егер жасырын файл орналасқан түрлендіру алгоритмі мен кескінді дұрыс таңдасаңыз, онда адам көзінде алынған суретті бастапқы кескіннен ажырату мүмкін емес. Стенография құралдарының көмегімен мәтін, сурет, сөз, сандық қолтаңба, шифрланған хабарларды жасыруы мүмкін. Жасырын файл да шифрлануы мүмкін. Егер біреу жасырын файлды кездейсоқ анықтаса, онда шифрланған ақпарат жүйе жұмысындағы іркіліс ретінде қабылданады. Стенография мен шифрлауды кешенді пайдалану құпия ақпаратты табу және ашу міндетті шешудің күрделілігін бірнеше рет арттырады. Ақпараттық кодтау процесінің мазмұны хабарламаның, сөздердің немесе ұсыныстардың бастапқы мағынасын кодтармен ауыстыру болып табылады. Кодтар ретінде әріптер, сандар, белгілер тіркесімі қолдану мүмкін. Кодтау және кері түрлендіру кезінде арнайы кестелер немесе сөздіктер қолданылады. Ақпараттық желілерде бастапқы хабарламаны немесе сигналды бағдарламалық ақпараттық құралдармен кодтау берілетін ақпараттың құрылғысын артыру үшін және дұрыстығын артыру үшін қолданады. Ақпараттық қысу ақпараттық криптографиялық түрлендіру әдістеріне белгілі бір ескертпелермен жатқызылуы мүмкін. Қысу мақсаты ақпарат көлемін қысқарту болып табылады. Сонымен қатар, сылған ақпарат оқуға немесе кері түрлендірусіз пайдалануға болмайды. Қысу және кері түрлендіру құралдарының қолжетімділігін ескере отырып, бұл әдісті ақпаратты және криптографиялық түрлендірудің сенімді құралы ретінде қарастыруға болады. Алгоритмдерді
құпия ұстаса да, олар статистикалық өңдеу әдістерімен салыстырмалы түрде оңай ашылуы мүмкін. Сондықтан құпия ақпараттың тасылған, қосылған файлдары келесі шифрларға, шифрлауға ұшырайды. Деректерді беру уақытын қысқарту үшін ақпаратты сығу және шифрлау процесін біріктірген жөн. Компьютерлік жерлерде ақпараттық криптографиялық түрлендірудің негізгі түрі шифрлау болып табылады. Шифрлеу деп шифрланған ақпаратқа, яғни шифр текстке ашық ақпаратты қайта түрлендіру процесі, немесе шифрланған ақпаратты ашық ақпаратқа кері қайта түрлендіру процесі түсіну. Ашық ақпаратты ашық ақпаратқа түрлендіру процесі шифрлеу атауын алды, ал жабық ақпаратты ашық ақпаратқа түрлендіру дешифрлеу деп аталады. Ақпаратты шифрлеудің қолданудың көп ғасырлық тарихында адамзат шифрлаудың немесе шифрлаудың көптеген әдістерін ойлап тапты. Шифрлау әдісі деп шифрлеу алгоритміне сәйкес ашық ақпараттық жабық ақпаратқа қайта түрлендіру жиынтығын айтады. Компьютерлер мен компьютерлік желілердің пайда болуы ақпаратты шифр, дешифрлеу үшінде, шифрға жауап жазу үшінде, шабуыл жасау үшінде компьютерлік техниканы пайдалана отырып, мүмкіндігін ескеріп, жаңа цифрларды әзірлеу процесін бастамашылық етті. Шифрға шабуыл, криптоанализ немесе криптоатака. Бұл кілтті білмей, жабық ақпаратты шифрлеу процесі және шифрлеу алгоритмі туралы мәліметтер болмаған жағдайда мүмкін. Шифрлаудың крипто төзімділігін оның негізгі тиімділігін көрсеткіші болып табылады. Ол кілтті белгісіз болған жағдайда шифр текст бойынша бастапқы ақпаратты алу үшін криптоаналитикаға қажетті уақытпен немесе құралдардың құнымен өлшенеді. Шифрлау алгоритмін құпияда сақтау мүмкін емес. Сондықтан алгоритмде криптоаналитиканы пайдалана отырып жасырын әлсіз орындар болмауы керек. Егер бұл шарт орындалса, шифрдің криптотөзімділігін кілттің ұзындығымен анықтайды. Өйткені шифрланған ақпаратты ашудың жалғыз жолы кілттік комбинацияны таңдау және шифрлеу алгоритмінің реттілігімен орындау. Осылайша криптоанализге жұмсалатын уақыт пен құралдар кілттің өз ұзындығына және шифрлеу алгоритмінің күрделілігіне байланысты. Симметриялық шифрлау. Құпия тілдермен, кілттермен жиі шифрлеу деп аталатын симметриялық шифрлау негізінде деректердің құпиялылығын қамтамасыз ету үшін қолданады. Деректер құпиялылығын қамтамасыз ету үшін пайдаланушылар мәліметтерді шифрлау және дешифрлау үшін пайдаланып, бірыңғай математикалық алгоритмді таңдау қажет. Сонымен қатар олар қабылдаған шифрлеу, дешифрлеу алгоритмімен қолданылатын жалпы құпия кілттерді таңдау керек. Яғни, бір кілт шифрлеу үшінде және дешифрлеу үшінде қолданылады. Қазіргі таңда дата encryption стандарт 3DS немесе 3CDS және International Data Encryption алгоритм сияқты шифрлау алгоритмдері кеңінен қолданылады. Бұл алгоритмдер хабарламаларды 64 бит бойынша блоктармен шифрлайды. Егер көлемі, хабардың көлемі 64 биттен асса, әдетте сондай жағдайда болады. Оны блоктарға әр қайсына 64 биттен бөліп, содан кейін оларды бір жолмен біріктіру қажет. Бұндай бірлестік әдетте келесі 4 әдістің бірі болады. Электрондық код кітабы, шифрленген блоктардың тізбектері, X биттік шифрланған кері байланы және шығыс кері байланысы. Сонымен қатар, блокты шифрлаудың симметриялық алгоритмі 128 бит блоктарымен хабарламаларды шифрлейді. Яғни 128, 192, 256 биттік кілтті қолданылуы керек. Асимметриялық шифрлау. Асимметриялық шифрлау жиі әртүрлі, бірақ бір-бірін толықтыратын кілттер мен шифрлеу және шифрлеу алгоритмдерін қолданатын ашық кілттің көмегімен шифрлеу деп аталады. Кілттер арасында қатынас математикалық болып табылады. Бір кілт ақпаратты шифрлейді, ал екіншісі оны дешифрлейді. Асимметриялық шифрлау, шифрлау және немесе электрондық цифрлық қолтаңба жүйесінде бұл кезде ашық кілт, яғни бақылау үшін қолжетімді қорғалмаған
арна бойынша беріледі, және электронды цифрлық қолтамбан тексеру үшін хабарламаны шифрлау және оны тексеру үшін дешифрлеу үшін пайдаланады. Сандық қолтаңба генерациялау үшін және хабарламаны шифрлеу үшін құпия кілт пайдаланылады. Ашық кілтті криптографиялық жүйелер қазіргі уақытта әртүрлі желілік хаттамаларда атап айтқанда қорғалған TLS деректер болуы хаттамаларында және CSSL, HTTPS хаттамасы негізінде қолданылады. Және PGP, және SMIME электрондық поштасын шифрлау хаттамаларында қолданылады. Операторлық желілерді пайдалануға келетін болсақ, DC3110 клиенттерге қызмет көрсету арқылы коммерциялық желілерді және қолдануды пайдалану мүмкін. Пайдаланушы дәл өзі мәлімдеген адам екеніне қол жеткізу үшін аутентификация жасау қажет. Пайдаланушы аутентификацияланғаннан кейін ол сұрайтын операцияларды орындауға авторизацияланғанға көз жеткізу керек. Авторизация әдетте кіру тізімін немесе қауіпсіздік саясатын пайдалану арқылы қамтамасыз етеді. Компанияларда пайдалану. Көбінесе қызметкерлерге жаһандық желіге қол жеткізу кезінде кәсіпорын өз қызметкерлерінің түрлі қызметтерге қол жеткізуін шектеу қажет. DSA3110 мекен жай, қызмет, хаттама, порт сияқты көптеген критерийлердің негізінде операторлардың жаһандық желіде қатынаудың әртүрлі икемді ережелерін бастамашылық етуге және пайдалануға мүмкіндік беретін көрсетеді. Криптомаршрутизаторлар режимін пайдалану клиенттердің статистикалық IP адрестеріне негізделген. Бұл ретте DCA3110 ақпараттық желіаралық экран болып табылады. Бұл кәсіпорын желісінің сыртқы шабуылдардан қорғаудың ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Шабуылды қорғау, желілік трафикті талдау. Талдау желілік трафикті үнемі күтілетін қауіптерге жатады, оны жою мүмкін емес, бірақ жасауға болады. Егер қолдануға тұрақты криптоалгоритмдер мен псевдо анонимді ақпарат болатын болса, толыққанды деректерді қолдану мүмкіндігі бар. Және ең соңғысы дос шабуылдарға қорғау. Бүгінгіде бірқатар компаниялар дос шабуылдардан қорғаудың бағдарламалық құралдарын да, бағдарламалық ақпараттық құралдарын да ұсынады. Алайда таратылған желіде IPv4 стандарты үшін қызмет көрсетуден бас тартудан 100% қорғаныш жоқ. Бұл IPv4 деңгейінде хабарламалар бағытын бақылау мүмкін еместігіне байланысты. Сондықтан желілік қосылыстарды сенімді бағыттауды қамтамасыз етуге болмайды. Өйткені бір пайдаланушы қашықтықты объектімен байланыс арналарының шексіз санын алуы мүмкін және пайдаланушының анонимділігі сақталады. Дегенмен бір ережелерді орындай отырып, дос шабуылды айтарлықтай әлсіретіп, оның шабуылға ұшырайтын жүйеге әсерін азайтуға болады. Төменде дос шабуылдардың белгілі бір дәрежеде қорғауға мүмкіндік беретін ұсыныстары келтірілген. Ол бірінші, мысалы, жүйе жұмысының сенімділігін арттыру үшін неғұрлым қуатты компьютерлерді пайдалану. Екіншісі, желіаралық экрандар мен маршрутизаторларда антидос және антиспуфинг функцияларын қолдану арқылы ашық арналарды шектеу есебінен жүйені шамадан тыс жүктеуден қорғайды. Және үшіншісі, ақпарат операцияларды жүйеге және бағдарламалық жасақтаманы үнемі жаңарту. Төртіншісі, серверлер кластерін пайдаланып, жұмыстың сенімділігін және өнімділігін әдеттегі сервермен салыстырғандағы бірнеше рет арттыруға мүмкіндігін береді. Және шабуыл анықталған кездегі сервердің IP мекенжайымен бүркемелеу болып табылады. Осымен 6-шы лекция аяқталды. Рахмет. Жетінші лекция – ақпаратты қорғаудың криптографиялық әдістерін жіктеу. Қазіргі кезде ақпаратты қорғау жалпы ұлттық мәселеге айналып отыр. Информациялық технологиялардың қарқынды дамуы және интернеттің тез таралуы конфиденциалды ақпаратты қорғаудың әдістерін дамытуға, әсіресе криптографияның дамуына көп әсер етеді. Мемлекеттің барлық салаларына қатысты ақпарат нақты саяси, материалдық және бағытталған жағынан да құнды болып саналады.
Ақпаратты қорғау мемлекеттің көзқарасымен алғанда қазіргі кездегі өзекті мәселеге айналды. Және мемлекет алдындағы бірден бір шешілуі қажет, ұлттық қауіпсіздіктің негізгі элементі ретінде қарастырылып отыр. Жаңа қуатты компьютерлердің желілік технологиялардың пайда болуы мен ақпараттық компьютерлерде шоғырлануды мүлдем ашылмайтын деп санаған криптография жүйесін пайдалануға мүмкіндік береді. Криптография термині ежелгі гриптің криптос, құпия және графо жазу сөздерінен құрастырылған. Күн сайын криптографиялық әдістері біздің күнделікті өмірімізбен тұрмысымызға кеңінен еніп келеді. Міне, бірінші мысал, емейлді жібере отырып, біз кей жағдайларда менюдің мынаған жауап береміз. Шифрлеу режиміне қажет пе? Банк карточкасының иегері терминал арқылы банкке жүргізіп отырып, алдымен карточканы аутентификациялаудың криптографиялық протоколын орындайды. Криптографиялық әдістер ақпаратты қорғау мен криптоанализдің көптеген түрлері шығып жатыр. Олардың криптоқұрылымдық және өнімділік сияқты талаптары әрдайым өсіп келеді. Соған байланысты соңғы жылдары заңсыз, соның ішінде ақпаратты қорғауға хаустық динамиканы қолдану тәсілдері мен мәселелері қозғаушылық туғызады. Қазіргі кезде ақпаратты қорғаудың криптографиялық әдісі көпшілік қабылдаған жүктеуі жоқ. Дегенмен, жіберілген хабарламаның әрбір символы шифрланған шифрлауға түскенде шартты түрде 4 негізгі топқа бөлуге болады. Ауыстыру шифрлаушы мәтіннің символдарын сол немесе басқа алфавит символдарымен алдын ала белгіленген ережеге сәйкес ауыстырады. Аналитикалық түрлендіру шифрлаушы мәтінді қандай да бір аналитиканы ереже бойынша түрлендіреді және орын ауыстыру шифрлаушының мәтінін символдарының орны жіберілетін мәтіннің берілген блогының шегінде қандай да бір ереже бойынша шифрланады. Және соңғысы ақпаратты шифрлаудың сенімділік дәрежесі бойынша көптеген программалық өнімдер арқылы өзгерту. Ол программалық өнімдерге келетін болсақ, кең таралған программалардың бірі Циммермен құрылған Pretty Good Privacy. PGP қысқаша айтқанда болып табылады. Оның криптографиялық қорғау құралы өте күшті. Танымдылығы және ақысыз таратылуы үшінде PGP-дің дүниежүзіндегі электронды хат алмасу стандартына айналдырылды. PGP программасына желіде көпшілікті шығуына мүмкіндік бар. Соңғы жарты ғасырда компьютерді есептеу қуаты едәуір өскен және бұл тенденция ары қарай жалғастырылғанда еш күмән жоқ. Көптеген криптографиялық бұзулар параллелді компьютерлер үшін жарамды. Есептеу процессоры қарым-қатынасты қажет етпейтін миллиардтаған шағын бөліктерге бөледі. Сондықтан сенімді криптографиялық жүйелер есептеу техникасының дамуын көптеген жылдарға дейін алдын ала ескеріп отырады. Қазіргі кезде ақпаратты қорғау жалпы ұлттық мәселеге айналып отыр. Информациялық технологияның қарқынды дамуы және интернеттің тез таралуы конфиденциалды ақпаратты қорғаудың әдістерін дамытуға, әсіресе криптографияның дамуына көп әсер етті. Мемлекеттің барлық салаларына қатысты ақпарат нақты, саяси, материалдық және бағытталған жағынан да құнды болып саналады. Ақпаратты қорғау мемлекеттік көзқарастарымен алғанда қазіргі кезде өзекті мәселеге айналды. Және мемлекет алдындағы бірден бір шешілуі қажет, ұлттық қауіпсіздіктің негізгі элементі ретінде қарастырылып отыр. Жаңа қуатты компьютерлердің желілік технологиялардың пайда болуы мен ақпараттық компьютерлерге шоғырлануы мүлдем ашылмайды деп саналған криптография жүйесі пайдалануға мүмкіндік берді. Криптография термині ежелгі гректердің криптос, құпия және графа жазу сөздерінен құрылған. Күн сайын криптография мен криптографиялық әдістер біздің күнделікті өмірімізде қолданылған. Жаңағы айтып кеткен email және басқа да шифрлеу режимдерінде біздің өмірімізде өте жиі кездеседі. Осымен лекция аяқталды. Рахмет. 8-ші дәріс желілер мен желілерде ақпаратты қауіпсіз беру үшін криптография технологиясының негіздері. Криптография компьютерлік желілер мен желілерде ақпараттық қауіпсіздігін қамтамасыз етудің қазіргі заманның жүйесінің әдістамалық негізі болып табылады. Тарихи криптография грек тілінен аударғанда өткен дәрісте айтып кеткендей құпия деген мағынаны білдіреді. Хабарламаларды жасырын түрде берудің тәсілі болып табылады.
Криптография бұл деректерді заңсыз пайдаланушылар үшін пайдасыз ете отырып, қорғауға бағытталған деректерді түрлендіру әдістерінің жиынтығы болып табылады. Мұндай түрлендірулер үш басты деректерді қорғау мәселесін шешуді қамтамасыз етеді. Жіберілген немесе сақталған деректердің құпиялығын, тұтастығын және шынайылығын айтсақ болады. Деректер қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін үш негізгі функцияны сақтау қажет. Ол жадта сақталған немесе сақталған деректердің құпиялығын қорғау туралы, деректердің бүтіндігін және түпнұсқалығын растау туралы, жүйеге кірген және қосылған орнатылған абоненттердің аутентификациясы туралы. Шифрлеуді түрлендіруде қатысты симметриялы немесе асимметриялы болуы мүмкін. Тиісінше, криптожүйенің екі негізгі сынап бар ол. Симметриялық криптожүйелер туралы және асимметриялық криптожүйелер туралы. Хешерлеу. Бұл ақпаратты бақылау түрлендірудің білдіретін криптографиялық түрлендіру әдісі. Шектеусіз өлшемдегі деректерден криптографиялық түрлендіруді орындату арқылы бастапқы әрекеттерге сәйкес келетін тіркелген ұзындықтың хеш мәні есептеледі. Хешерлеу мүмкін кейбір құпия кілтті пайдалану арқылы да онсыз да қолданылады және ол орындалады. Мұндай криптографиялық бақылау жиынтықты ақпаратты қорғаудың әртүрлі әдістеріне атап айтқанда, егер электрондық қолтаңбаны пайдалану мүмкін болмаса, мысалы көп ресурстың қажетсінетін салдарынан немесе артық болса деректердің бүтіндігін растау үшін кеңінен қолданылады. Сонымен қатар бұл әдіс электрондық қолтаңба схемаларында қол қойылды немесе әдетте расталды деген деректердің толығымен емес, деректердің хеш мәнін, сондай-ақ пайдаланушылардың аутентификациялау схемаларын қолданылады. Электрондық цифрлық қолтаңба деректерді тұтастығы мен авторлығын растау үшін пайдаланылады. Асимметриялық шифрлау жағдайында сияқты бұл әдісте ашық кілтті құпия және кері есептеудің практикалық мүмкін еместігіне қарапайым есептеумен екі ажыратпалы алгоритмдерді қолданылады. Алайда электронды цифрлық қолтаңба кілттерін тағайындау мүлдем өзгеше. Құпия кілт электронды цифрлық қолтаңба есептеу үшін қолданылады. Ашық кілт оны тексеру үшін қажет. Құпия кілтті қауіпсіз сақтау ережелерін сақтау жағдайында оның иесін басқа ешкім қандай да бір электрондық құжаттың дұрыс электронды цифрлық қолтаңбаны есептей алмайды. 8-ші дәріс аяқталды. 9-ші дәріс – негізгі операциялық жүйелердің қауіпсіздік модельдері. Операциялық жүйелерді қорғау тетіктері. Операциялық жүйе дегеніміз жүйенің ресурстарын, электроесептеуіш машинасын, есептеу жүйесін, басқа да компоненттерін басқаратын және ресурстарымен пайдаланушының интерфейсін қамтамасыз ететін арнайы ұйымдастырылған бағдарламалар жиынтығы. Операциялық жүйелердің тетіктері деп, операциялық жүйенің құрамында жұмыс істейтін деректердің қорғаудың барлық құралдары мен тетіктерінің түсінігін айтамыз. Құрамында деректерді қорғау құралдары мен тетіктері жұмыс істейтін операциялық жүйелерді жиі қорғалған жүйелер деп атайды. Операциялық жүйенің қауіпсіздігі деп, операциялық жүйенің жұмыс істеуінің кездейсоқ немесе әдейі бұзылуы, сондай-ақ операциялық жүйелердегі басқарудағы жүйенің ресурстарының қауіпсіздігінің бұзылуы мүмкін емес. Операциялық жүйеде жай күйін түсінетін боламыз. Ол операциялық жүйедегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелерін ерекше санатқа бөлу мүмкіндігін беретін операциялық жүйелердің келесі ерекшеліктерін көрсетеміз. Жүйенің барлық ресурстарын басқару. Ақпараттық операциялық жүйелердің ортасында жұмыс істейтін бағдарламалар мен деректердің қауіпсіздігіне тікелей немесе жанама әсер ететін кіріктірілген тетіктердің болуы, жүйе ресурстарымен пайдаланушы интерфейсінің қамтамасыз ету, операциялық жүйе өлшемдерімен күрделілігі. Бұл жүйенің ең үлкен қолжетімділігін қамтамасыз ету міндетті орындаумен шартталған жүйеде деректер қауіпсіздігін қамтамасыз ету тұрғысынан ақаулар бар. Деректер тұрғысының арналарын құруға арналған операциялық жүйенің типтік функционалдық ақауларын қарастырайық. Сәйкестендіру. Жүйеде әрбір ресурстарға біріктіру, бірегей атау идентификатор берілуі тиіс.
Көптеген жүйелерде пайдаланушылар өздері пайдаланатын ресурстардың шынымен жүйеге тиесілі екенін көз жеткізе алмайды. Парольдер. Көптеген пайдаланушылар оңай таңдау немесе табу үшін қарапайым парольдерді қолданады. Және үшінші, құпия сөздер тізімі. Құпия сөздер тізімінің шифрленбеген түрде сақтау оның компрометациялауына мүмкіндік береді. Төртінші, шектік мән. Құпия сөзді таңдау арқылы жүйеге рұқсатсыз кіру әрекеттерін болдырмау үшін содан ақпараттық жүйеге операциялық жүйенің көзделмеген әрекеттер санын шектеу қажет. Бөлімше сенім. Көптеген жағдайларда операциялық жүйелердің бағдарламалары басқа бағдарламалар дұрыс жұмыс істейді деп санайды. Жалпы жады. Жалпы жадыда пайдалану негізінде бағдарламаларды орындағаннан кейін әрдайым жедел жадты учаскелері тазартылмайды. Алғашқы байланыс және алшақтық байланыс. Операциялық жүйелерде байланысы үзілген жағдайда пайдаланушымен жұмыс сеансын дереу аяқтауды немесе субъектінің түпнұсқалығын қайта орнатуы тиіс. Келесі параметрді мән бойынша емес сілтеме бойынша жіберу. Параметрлер сілтеме бойынша жіберу кезінде олардың дұрыстығын тексергеннен кейін операциялық жүйеде параметрлерді сақтауға болады. Бұзушы бұл деректерді пайдаланғанға дейін өзгерте алады. Және соңғысы жүйе көптеген элементтерді, мысалы бағдарламаларды түрлі артықшылықтарда қамтуы мүмкін. 9-шы дәріс аяқталды. Рахмет. 10-шы дәріс Unix тобының ақпараттық қауіпсіздік негіздері. Unix операциялық жүйесі уақытты бөлу режимінде жұмыс істейтін көп бағдарлама операциялық жүйе санатына жатады. Unix операциялық жүйесі салынған бай мүмкіндіктер оның әлемдегі ең танымал етті. Unix операциялық жүйесі электр есептеуіш машинасының барлық түрлерінде қолдау көрсетеді. Unix жұмысты ұйымдастыру жұмыс бірлігі, ресурстарды басқару және тұтыну ретінде дәйекті процесс ұғымына негізделген. Ядра ішіндегі процестердің өзара әрекеттесуі сапрограмма принципі бойынша жүреді. Процесс ішіндегі есептеу реті қатаң сақталады. Процесс атап айтқанда енгізу шығаруды белсендіре алмайды және есептеуді онымен қатар жалғастыра алмайды. Бұл жағдайда параллель процесс жасау қажет. Unix операциялық жүйесінің ядрасы екі негізгі бөліктен тұрады. Процестерді басқару және құрылғыларды басқару. Үрдістерді басқару ресурстары резервтейді, үдерістердің орындалу реттілігін анықтайды және қызмет көрсетуге сұраныстарды қабылдайды. Құрылғыны басқару және перифериялық құрылғылар арасындағы деректерді беруді бақылайды. Кез келген уақытта пайдаланушы бағдарламаны процесті немесе операциялық жүйенің командасын орындай алады. Әр уақытта тек бір пайдаланушы процесті белсенді, ал қалғандары уақытша тоқтайды. Unix-тің ядрасы процестердің қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін қызмет етеді. Процесс дегеніміз не? Процесс бұл орындау кезеңіндегі бағдарлама. Кейбір уақытты бағдарлама бір немесе бірнеше процестерге сәйкес болуы мүмкін емес. Немесе бірде бір сәйкес келмеуі мүмкін. Процесс жүйе ядросының арнайы кестесіндегі ескертілген объект болып саналады. Процесс туралы ең маңызды ақпарат екі жерде сақталады. Процесс кестесіне және процесс контекст деп аталатын пайдаланушы кестесінде. Процесс кестесі әрдайым жатта болады және процесс күйі жаттағы мекенжай немесе свопинг мекенжайы, өлшемі, процесс идентификаторы және іске қосылған пайдаланушы көрсетілген әрбір процесс бойынша бір элементтен тұрады. Пайдаланушы кестесі әрбір белсенді процесс үшін бар және оған тек ядра бағдарламалары ғана тікелей жіберілуі мүмкін. Әрбір ядра белсенді процесс үшін бір контекст бойынша резервте қалады. Бұл кестеде үдерістің орындау кезінде талап етілетін ақпараты бар. Файлдарға қол жеткізу, артықшылықтарының анықтауға арналған пайдаланушы мен топтың идентификациялық номерлері, файлдардың барлық ашық процесі үшін файлдардың жүйелік кестесін сілтемелер, индекстік дескриптор кестесінде ағымдағы каталогтың индексіз дескрипторына көрсеткіш және әртүрлі жағдайларда реакциялар тізімі болып табылады. Егер процесс
тоқтатылса, контекст қол жетімсіз және өзгертілмейтін болады. Unix файл жүйесінің каталогтарында пайдаланушылардан жасырылатын операциялық жүйе механизмдермен қорғалған. Unix операциялық жүйесінде файлдық ұйымның жасырын бөлігі файлдың орналасуын, оның ұзындығын, файлға кіру әдісін, файлдың құру тарихымен байланысты күнді иесінің идентификаторын және тағы басқа сипаттайтын файлдың индекстік дескрипторы болып табылады. Unix операциялық жүйесі файлдық жүйенің иерархиялық құрылымы бар. Unix операциялық жүйесінде файлдардың төрт түрлі түрі бар. Кәдімгідей арнайы каталогтар, ал кейбір операциялық жүйелерде FIFO жаңағыдай файлдар. Әдеттегі файлдарды пайдаланушы деректер бар. Арнайы файлдар енгізу-шығару құрылғыларымен өзара әрекеттесуді ұйымдастыруға арналған. Кез келген құрылғыға кіру арнайы файлға сұрау қызметі ретінде жүзеге асырылады. Каталогтар файл құрылымын сақтау үшін жүйемен қолданылады. Каталогтардың ерекшеліктері пайдаланушы олардың мазмұнын оқи алады, бірақ каталогтар жазбаларын орындай алмайды. Unix операциялық жүйесінде бір бағдарламаны стандартты шығару мен екіншісін стандартты енгізу арқасында біріктіруші құрал болып табылатын атаулы бағдарламалық арналар ұйымдастырылады. Жүйеге кіруді басқару. Пайдаланушы абоненттер қатарына қосылған кезде оған жүйеге кіру үшін тіркеу аты, идентификатор және пароль беріледі. Ол пайдаланушының идентификаторын растау үшін қызмет етеді. Unix операциялық жүйесі жеке нұсқаларында идентификатор мен парольдерден басқа жүйеге қосылатын телефон номерін енгізу қажет. Жүйеге әкімшісі және пайдаланушы пасворд арқылы құпия сөзді өзгерте алады. Осы пәрменді енгізгенде операциялық жүйеге ағымдағы парольді енгізуді сұрайды, содан кейін жаңа парольді енгізуді талап етеді. Егер ұсынылған құпия сөз жүйесінің талаптарына қанағаттандырылмаса, құпия сөзді енгізуге сұраныс қайталануы мүмкін. Егер ұсынылған құпия сөз қанағаттандырылса, операциялық жүйеде құпия сөзді дұрыс енгізуге көз жеткізу үшін оны қайтадан енгізуді сұрайды. Жүйеге кіруге рұқсат етілген пайдаланушылар тіркелген файлда көрсетіледі. Бұл мәтіндік файл келесі деректерді қамтиды. Ол пайдаланушының аты, цифрланған, шифрланған пароль, пайдаланушы идентификаторы, топ идентификаторы, бастапқы ағымдағы каталог және командалардың интерпретаторы ретінде пайдаланатын орындардың файл атауы. Пароль әдетте DES алгоритмдерін пайдаланып шифрланады. Деректерде қатынауды басқару Unix операциялық жүйесіндегі кез келген файл үшін рұқсат ету мүмкіндігін, файл түрін, оның өлшемін және дискідегі нақты орнын анықтайтын сипаттамалар кешенін қолдайды. Әрбір файлға жүгінгенде жүйеге оны пайдалану құқығын тексереді. Оның операциялық жүйесі файлдардың үш түрін орындауға рұқсат береді. Ол оқу және жазу және орындау. Файлды оқу оның мазмұнына қол жетімді екенін, ал жазба файл мазмұнының өзгеруі мүмкін екенін білдіреді. Орындау файлын жүктеуге немесе файлдағы shell жүйелік мониторының командаларын орындауға әкеледі. Каталогты орындауға рұқсат ету файл жолында толық атауын қалыптастыру мақсатында іздеу мүмкіндігін береді. Ол файлдардың кез келген белгілі бір иесі бар және кейбір топқа байланған екендігін көрсетеді. Файл олардың файлды жасаған процесін сақтайды. Идентификаторларды файлмен байланысты пайдаланушы және топ оның иелері болып саналатындығын көрсетеді. Осымен 10-шы дәріс аяқталды.